Ойын бар, бұда оның ой жоқ қой, сенде ой жоқ қой, аягөздің. Ау? Сен ойын болып тұр, аягөздің ой болмай тұр ғой сенде. Саған да ой жоқ қой, Ердәулет, білесің ғой. Қайдан білесің оны? Түріне қараса сен аягөздің. Қараш, мұқият қараш. Сен просто бір қызға, бір Ердәулет, сен эмоциясында шығара алмайсың да қыздың. Ол бағаналы бері саған былай бір қарап бұрылып әңгіме айтып отыр. Сен аягөз айтсын да дейді. Не істейді ол сен сияқты жігіттерді, Ердәулет? Сен сияқты жігіттер не істейді? А? Сен сияқты жігіттер. Мен сияқты жігіттер өзіне неуверенный жігіттердің қыздарын жұлып алады. Көрсе онда, жұлып көрсе онда. Жұлып көрсе онда. Мен үштікке кірмеймін. Мен еш уақытта үштікке кірмегем. И кірмеймін да. Бірақ сен дәл осылай отыра берсең, айырылып қаласың, Ердәулет. Мен саған жігітше айтамын. Келесі. Келесі келіп тұрған жоқ, басқа адамға беріңізші. Жігіттер, аягөз, сіз не үшін көзіңізге жас алып отырсыз? Жоқ, андай бір мен Саттәулетті жақсы көретін сияқты көрсетіп отыр да. Негізі, екі жақтан да бар сияқтыға келтіріп отыр Саттәулет. Жалғыз менен ғана емес дегендей. Жоқ, мен де андай досым ғой деп, жүрекпен дос болып жүрген едім да. Менің өзімнің ішкі состоянием мен үшін дос. Саттәулет солай болып қалады. А бірақ Саттәулет оны басқаша түсініп, адамдарға басқаша жеткізіп жатыр екен да. Қой, ешкім еш нәрсені басқалай жеткізіп жүрген жоқ. Болмаса ханым, мен аягөз маған ғашық, болмаса ол мені жақсы көреді деген сөз менің аузымнан шықпаған, и шықпайды да ондай. Мен айтып жатырмын, мен просто келді аягөз. Осыдан кейін менің толықтай мен өзім де айттым ғой, сенің